Қызылорданың ойын-сауық орталықтарындағы кинотеатрлар бүгіннен бастап өз жұмысын тоқтатты. Коронавирустың алдын алу үшін кәсіпкерлік нысандар осындай қадамға барып отыр. Негізі президент тапсырмасымен кинотеатрлар 16 наурыздан бастап жабылуы тиіс болатын. Бірақ қауіпті індеттің деңдеуіне жол бермеу үшін жергілікті ойын-сауық орталықтары табыстан гөрі қауіпсіздікті басты міндет санайды. Адам көп шоғырланатын орында бүгінде әр сағат сайын санитарлық дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп, тазалыққа айрықша басымдық берілуде. Қала тұрғындарының сүйікті орны кинотеатрды да бүгіннен бастап өз жұмысын тоқтатты. Бұл шаралардың барлығы қала тұрғындарының денінің саулығы үшін және қауіпсіздігі үшін жасалып жатыр.